Қалайсың қызым? Жақсы ғой, мама. Анасы менен қызының сырласқандай сұхбаты болсыншы деп. 24 сағат күнде жұмыстамын. Менің жолдасым, менің күйеуім маған қамқор болады. Менің трюім болады. Ой, Ақбота деген шошаң етіп жүрді де сөйтіп жүріп, әнеке ананы құртты, мынаны құртты. Жағдайы бар. Жаңағы айды алып береді, жұлдызды алып беретін жігіт деп айта алмаймын. Шүйлігіп тұрған нәрсені, шималанып тұрған жаңағы жіпті ашқым келді. Маған жабылды, сен жап-жас болып алып, менің күйеуімнің басын алдырғансың ғой деп. Ер адам жұмыста жұмысын істеу керек, үйге келген кезде менің балалардың әкесі болу керек, менің жолдасым болу керек. Бәрі жақсы болады, Ақбота. Сен мойыма деген әңгіме естіген емеспін. Ал, Бота, сен қара шай ішесің ғой, иә? Иә, қара шай. Мен саған деген бүгін әдемілеп тұрып, ой, шығарып тұрып шайымды берейін. Самаурмен шай қайнаттым ғой саған. Иә, ауылда жүрген кезде осылай самаурмен әжеміздің, марқұм әжеміздің қолынан шай ішуші едік. Мен шайым сағынған жоқсың ба? Мен де саған талай шай бердім ғой. Мама, сағындым. Сағындың ба? Қазір сағынсаң, мен саған әдемілеп тұрып шай берейін. Бауырсақтан шей. Бауырсақтан шеп отыр. Үйдегіде еркен көсіліп, мен өзім сағынып қалдым сені. Ой, қай заман. Әжелеріміз қайтар шайды деп ататын еді ғой. Иә. Қайырып тұрып кеп берейін саған. Қалайсың қызым? Жақсы ғой, мама. Бәрі жақсы, ақырындап жүріп жатырмыз. Жүріп кеткенсің ба? Өзінде бірін семіз едің. Ал, шай іш. Шай ішсең көңілің жай дейді. Әдемілеп тұрып. Сосын шайменен әңгімені жіберейік. Ана мен үйдегі өзім огородын помидор ал. Жеп отыр. Қайта үлгермедім. Бір асықпай тағы ұрғым келерсің. Ал, құрметті көрермендер, саламатсыздар ма? Бүгінгі мен сұхбатым өздеріңіз көріп отырсыздар. Кинодағы келінім, өмірдегі қызым, айдай болған Ақбота қызым менен. Ақботамен еркін әңгімелесейін деп бүгін мінекей самаурмен шайымды қойып, ешқайда бармай үйге құртымды бәрін қойып, әдейі бір дастарханда анасы менен қызының сырласқандай сұхбаты болсыншы деп, сонда өзімізді шаңырақта отырып, еркін әңгімелесейікші деп, осы бүгін Ақбота қызымен әдемілеп әңгімелескім келіп отыр. Ал енді шай ауысты. Не істеп атсың, қайда жүрсің, карантиннен қалай шықтың, не жұмыс? Ақырындап сол съемкаларымыз жалғасып жатыр. Енді кішігірім съемкалардамын. Енді не болса да екі баланы асырау керек қой. 24 сағат күнде жұмыстамын. Ол жас кезде жұмыс деген жақсы. Енді Ақбота білесің ғой. Мен сені неше жылдан бері білем. Жаңа қызым сияқтысында бекер айтып атқан жоқпын. Біреу сен сыртынан бір жаман әңгіме айтса, ішім күйіп кетеді. Енді өзімде сондай қыз асырап отырмын ғой. Енді елдің бәрі білгісі келеді. Анан айтады, мынан айтады. Мен барым шашырылдап сені ақтап, әйтеуір сен үшін сол қызыл кеңірдек болып жатам. Не болды, не істедіңдер? Осы жолы не болды, Дәурен екеуі неге ажырастыңдар? Не көрінді? Шет жағасы мен білем ғой, бірақ енді халық көбіне ажырасқан әйелді жексұрын көріп отырады. Айтшы осы бүгін маған не айтасың, анаңа айтшы солай. Мен сенің жағында екенін білесің ғой. Иә. Енді 2016 жылы біз алғаш рет осы «Гламур для дур» киносына түскен кезде таныстық қой, бір-бірімізбен танысып, сол кезде бір-бірімізге деген махаббатымыз ашылып, оянып, бір-бірімізді жақсы көріп, енді 4 жылда енді қанша ажырасып, қанша қосылдық. 4 жыл, бірақ Дәуренмен біргемін. Қазір енді ортақ біздің Ибрахим есімді ұлым бар, Аиша есімді қызым бар. Менің ұлым ғой Ибрахим. Иә. Сол уақыт өте келе, енді ол кісінің де жамандағым келмейді. Тоқташ, сен басында Дәуреннің семьясы бар екен, білесің ғой, әлде басында білмедің бе? Негізі сен сол алдыңғы кезде, сол Дәуренге дейін бойдақ кезінде жүрген кезде де ешқандай сен жаман атың естілген жоқ. Әп-әдемі болып жүрдің, көркіңе затың сай. Енді Дәуреннің сен алдауына түсіп қалдың ба, арбауына түсіп қалдың ба, әлде шынымен махаббат па, махаббат болса қайда қалды? Сол кезде не болды? Басын сол кезден ашшы, халыққа соны түсіндірейікші.
Негізі енді мен енді группада жүрген кезде Кешу тобында ондай бір үлкен бір жігітпен жүріп, немесе бір отбасылы еркекпен жүрді деген әңгіме болған да емес, ондай нәрсені өзім көрген де емеспін, естіген де емеспін. Бірақ енді ол кезде мен 18-19 жастағы қызбын ғой, әлі кішкентай, осы 4-5 жыл бұрын. Өзіме негізі мен кішкентай кезімде ойлайтын, тұрмысқа шықсам, тұрмысқа шығатын болсам, менен бір 5 жасқа немесе 10 жасқа үлкен жігіт болу керек міндетті түрде. Жаңағы ақыл тоқтатқан еркек болу керек. Маған енді мен ата-анасы өскеннен кейін, әкемді көрмегеннен кейін ба ойлайтынмын, менің жолдасым, менің күйеуім маған қамқор болады, менің тіреуім болады, маған әке болады, жаңағы ағам болады, бауырым болады, қорғаным болады. Не айтсам да сол кісіге айтамын деп ойлайтынмын. Енді Алланың бұйырғаны болар, осы кісімен 2016 жылы мен таныстық. Бірден көрген кезде маған жаңағы әңгімелері ұнатты, құлағыма жақты. Жаңағы мен қиналсам да түсінеді, жыласам да, күлсем де, мен қандай бар, мені солай қабылдай алды. И маған дұрыс бағыт-бағдар беретін болды да ол кісі. Енді осы кезде, Бота, сен қиналсаң да дегенді елдер түсінбеуі мүмкін. Осы кезде бастайықшы, сен анаңнан бастап. Көп жұрт ойлайды, ой, Ақбота деген шошаң етіп жүрді де сөйтіп жүріп, әнеке ананы құртты, мынаны құртты, мінеке енді балаларын туып алды, ажырасып кетіп қалды дейді. Сен кішкене кезінен көрген қиыншылығында, ана жолда біз тікелей эфирде бір-екі рет айтып едік, халық түсінді. Сен анаңнан, қарғадайыңнан қалғанды қалай қиыншылық көргенді айтты осы жерде. Мәселе сонда деп мен ойлаймын, түйіндеймін өзім. Сенің анасыз өскенің дер кезінде саған ақыл айтатын адам болмайды, содан сен шоқ басып кеттің деп ойлаймын. Ойбай, әлі жүрсің ба? Әй, қарағыма бұлжырап кешке дейін осы пол жуып жүрсің ба? Өмір ісің өнбейді сенің. Қарны ашып кетіп тамақтанған ма? Сен не істеп жүрсің? Айтсай маған қайта-қайта күніне ұрса береді. Менің оң қолым бар ма не? Қош. Дұрыс айтады. Ол еркек не? Ол осы үйдің қатыны өлмеді? Сен емес па? Оны қатысы қанша? Мінекей осындай ситуация әрбір отбасында демей қойын, бірақ екінің бірінің үйінде болып жатыр. Келін мен ененің арасындағы бітпейтін жанжал, ер азаматтың жауапкершіліктен қашуы, орынсыз ерлі-зайыптың арасындағы қызғаныш, осының барлығы тіптен отбасының ажырасуына дейін келіп жатыр. Ал енді осыны алдын алу үшін, осы жағдайды болдыртпау үшін мен сіздерді бақыттың бағасы деп аталатын 5 күндік марафоныма қатысуға шақырамын. Негізі сөзіңіздің жаны бар. Мүмкін қазіргі уақытта ата-анам тірі болған кезде мүмкін бұндай болмас па еді. Өйткені бәрібірде кез келген ана өзінің қызына ешқандай жаманшылық тілемейді ғой. Әрине ананың жоқтығы көрініп тұрады. Енді кез келген ана өзінің қызына, бала-шағасына ешқандай жаманшылық тілемейді. Мүмкін анам осы уақытта жаңағы қасында болған кезде дұрыс бағыт-бағдар беретін еді. Мысалға, мен әлі де жас қыз болып жүру мүмкін еді. 23 жасында тағдырым басқаша болатын еді. Енді менен кейін жалғыз бауырым бар, Нұрсұлтан есімді. Осы ата-анамыз қайтыс болғаннан кейін екеуміз ғана қалдық, бір-бірімізге тіреу болып. Неше жаста? Мен енді 9 жаста едім, анам қайтыс болған кезде, бауырым ол кезде 7 жаста еді. Енді ғана мектепке баратын жылы еді. Ал әкемізді біз кішкентай кезімізден көрген емеспіз, өйткені мен 2-де, или бауырым енді туылған кез еді. Сөйтіп уақыт өте келе, енді қазіргі уақытта ойлаймын да, кейде қызғам, мысалға, кейбір жас қыздар, жігіттер бар ғой, жаңағы түнгі клубта жүреді, ата-анасын тыңдамай, ішіп, жаман дүниелерін бұзып деген сияқты. Ал кейде оларға қарап қызғам да, қынжылам да, солай ғой. Енді балалық шағым менің андай күшті болды деп айта алмаймын. Мен жаңағы бүкіл жағдайым жасаулы болды, ұрыс-керіссіз өмір сүрдім деп айта алмаймын. Өйткені семья болғаннан кейін отбасыда бізде енді тәртіп қатал болды да. Апамыздың тәртібі өте қатал болды. Оның енді жалғыз баласы болған, Ескендір есімді. Ол кісі де апаң болғанда кім? Мамаңның нағашы әже. Туған әпкесі. Туған әпкесі. Ол кісілер үйде 10 бала, ең үлкені осы Али апамыз біздің. Сол кісі бізді соның қолында өстіңдер. Соның қолында өстік. Әйтеуір жұрттан кем қылмай, әйтеуір аман-есен осы уақытқа дейін бізді өсірді, білім берді, тәрбие берді деген сияқты. Бірақ біз өте қатал тәртіпте жаңағы өстік десем де болады. Так-такпен. Мынау болмайды, Ақбота, мынау болады, мынау дұрыс емес, мынау шошыңдағаның болмайды деген сияқты. Қиыншылықты да көрдік. Дастарханымызда бір табанан ғана тұрған уақыт болған. Нанның орнына біз жаңағы ұнын ғана болған кезде үйде пәтернан пісіруші еді ғой, сковородкаға алып. Вот сонымен отырған күндерде болған бір сары маймен бірге.
Сөйтіп Аллаға шүкір, қазіргі уақытта енді ақырындап інім екеуміз өзімізді қолға алып, алға қойған мақсаттарымызға, армандарымызға ақырындап жетіп жатырмыз. Бірақ өмірімнің 80% бұлай мен ойламағандай өзгереді деп мен ешқашан ойлаған емеспін. Сөйтіп жүріп жаңағы Дәуренге жолықтым. Өзімнің бір әкемді көргендей болдым ба, әлде мені бір бауырына басатын бір ең жақсы адам, әлемдегі ең жақсы адам сол кісі болып көрінді маған. Асыл Дәуренге жолыққан кезде сен не сен жаныңа батып жүрді? Үйдің жоқтығы ма, әке-шешеңді сағынып жүрдің ба, қиыншылық болды сол кезде? Негізі сондай кезде сен бір босаңсып жүрген кезде сенің нүктесін басып сол кезде жүрегің жаулаған болып тұр ғой, иә? Иә, енді 18-19 жасында енді өзім әдемі қызбын, енді жігіттерде жүгіретіндей болды ғой, енді бірақ енді именно осы таңдап шыққан жолдас күйеуім осы болып тұр Дәурен. Бұл кісіден енді мен айтып тұрмын ғой, жаңағы мен өзімнің қамқоршымды іздеген сияқты болдым. Мен Алматыға келдім, бір ауылдан білім алып, Алматыға бірінші рет келген қыз, бір қамқорлықты іздеген сияқты болдым да. Біреу маған қамқор болса екен, біреу мен қолында аяласа екен дегендей бір менде ой болды. Содан кейін шығар мен осы Дәуренді таңдағаным деп ойлаймын. Енді сол кезде ол аялады, саған қамқоршы болды, айтқан бәрін істеді. Кейін не көрініп қалды? Енді мен айта кететін болсам, енді Дәурен ондай бір жағдайы бар, жаңағы айдалып береді, жұлдызды алып беретін жігіт деп айта алмаймын. Қарапайым, жақсы, ақкөңіл жігіт, ешкімде артық әңгімесі жоқ. Тек жаңағы тәтті сөздеріне мен ғашық болып қалған шығармын. Немесе сол кинодағы бір Марсель деген образына мен ойлаймын ғашық болып қалдым деп. Мүмкін жастықтың алып әлі ақыл тоқтатпаған. Ақыл тоқтатпаған, алып ұшып жүрген кез, мүмкін переходной возраст шығар менде. Мен білмеймін ғой. Сондай, сол жылы әйтеуір сондай бір тәтті сөздеріне, маған айтқан жаңағы, қалай айтсам болады? Сол тәтті сөздеріне мен ғашық болып қалған шығармын. Яғни сол кезде сенің шіркін анаң болған кезде, отбасы бар жігітке әп-әдемі үлі өреген 18-дегі қызын бермесе де тыңдар едім. Әрине, тыңдар едім. Сонда осы жерде мен айтқым келеді. Бізде көбіне әйелдер, жас келіншектер, мінекей көздеріңіз алдында отырмыз ғой, ажырасып жатса, біз бас салып әйелді кінәлаймыз. Мен неге шырылдап әйелдердің жағына шығып жақтасып жатам, өйткені бұл жерде айтып отыр ғой. Мен өзіме қорған іздедім. Әкем сияқты, азамат сияқты. Яғни Дәурен сол кезде тілімен сені сендіре алды, иә? Соның тәтті тіліне алданып қалдың. Ал енді біздің осы кезде ренжисің. Ағам алғанша жеңгем жеңгенше деп. Алғанға дейін тәтті тілімен, содан кейін баланы туғыз болады да, жігіттер, не болды сендерге? Осы сұрақты мен де қойғым келіп отыр. Екі ортада шырылдап бала бар. Мен мысалы Ақботаны бәрібір жақтаймын. Неге? Өйткені неше жылдан бері мен қасында келін болып ойнап келе жатыр. Ақботаның көрген қиыншылықтарын Құдай бастарыңа бермесін. Екінің бірі көтере алмайды ондай қиыншылықты. Жетімдік деген ол үлкен нәрсе, тағдыр. Ал енді сонымен тістелеп жүріп інісін өсіру, ал енді сөйтіп жүріп алданған тәтті азаматына тұрмысқа шығу, одан бір емес екі баланы туу, ата енеге жағып жүрді, барлығын жасап жүрді. Бірақ алғаннан кейін қызықтары басылып қалды ма? Енді алғаннан кейін не болды? Мысалы, сен келін ретінде Ақбота, сен керемет келін болып жүргенде мен көзіммен көрдім. Дәуреннің жаңағы мамасына, мені енеме, тіпті менің үстінен бір көйлек көрсең де, қай жерден алдыңыз, мен енеме алайын, мен соны айтам, соны бірден алып, бір дәрі бір нәрсені айтсам, мен енем белі ауырып жүреді соған деп. Сенен бір анаға деген, мен сол кезде қуанып едім. Ақбота өзінің өмірдегі анасын таптау деп талай адамға да айттым. Енді ол кісілердің жазығы бар ма, жоқ па білмеймін ғой, бірақ ақылын тыңдамаса бала, ол да қиын. Енді Дәурен екі балалы болғаннан кейін, жарайды, біріншісінде, екіншісінде қайта мешке деген жақсы атақ емес. Сен тіптен сондай көңіліне ұнамай, сені жақсы көрмей қалған кезде де балаға әкелік қамқорлығы қиналған жоқ па? Мен екі баладан қалай тағы да айырыламын? Бұл қалай болады? Жарайды, сен кеткен күнде мен балалардың әкесін, балаларымды қимайым деп.
сондай әңгіме болып тоқтатқан жоқ па? Өткен сен бір рет ажырасқаннан кейін тағы да кішілікке салынып, ол кезде де ақылдастың, білем, мен қайтып барайыншы, отымды қайтадан өшірмейінші, сол ата-енеммен бірге тұрайын, қайтып барайыншы балам. Ол кезде бір бала болды. Артынан Құдай беріп қызды болдың. Соны әрі қарай не келісе алмадыңдар ма? Негізі бұл жерде менің қателігім екінші рет қосылғаным шығар. Бірақ қызым үшін Аллаға шүкір етем. Бірақ сол бірінші баламен ажырасып кеткен кезде туысқандарым, ағаларым, әпкелерім, жеңгелерім барлығы болды. Осымен есіктерін жауып кеттің бе, артқа қарама, ол есікті ешқашан ашпа деді. Балаңды да көрсетпей-ақ қой, өзіңде араласпай-ақ қой. Ол адам өміріңнен өшіріп таста, өміріңде болмаған адам сияқты. Солай қабылда деді. Енді бірінші рет ажырасқан кезде енді ашумен, шынымен де мен де әлі жаспын ғой, 20-да болдым ажырасқан кезде бірінші рет. Жарайды, болды, енді көрмеген олар болсын, көрмеген Дәурен болсын, баламның ондай әкесі жоқ деп өзіме ант бердім, серт бердім де енді араласпаймын деген болатынмын. Бірінші кезде не себеп болды ажырасуларың? Бірінші кезде енді көп нәрсе өтті ғой басымнан, енді бәрін айтқым келмейді, бірақ шаршағаным соншалық, қазір айтсам жылап жіберетін сияқтымын. Бірінші келіншегі, енді бірінші отбасы, енді не дегенмен енді ол жақта 7 жыл, 8 жыл бірге тұрды, ол жақтан енді 3 баласы бар деген сияқты көп ортамызға түсті. Жаңағы өзіне қайтарып алғысы келді ғой, сөзін ашығын айтқан кезде бірінші келіншек. Әлі уақытқа дейін, осы уақытқа дейін ол келіншек Дәуренді жіберген жоқ. Дәурен сонда саған ғашық болған кезінде, саған үйленем деп, жаңағы аспандағы айдалып берем деп тұрған кезде, ол ажырастым деп әңгімені шешіп алған жоқ па? Солай деп айтпап еді? Басында кездесіп сөйлесіп жүрген кезде, я ажырасып жүрмін, бірінші келіншегіммен жаңағы біздің ара қатынасымыз дұрыс емес. Бұл кісінің енді Дәуреннің кезінде Жомарт деген ағасы болған, ол қайтыс болғаннан кейін бұл кісіге үйлен деп үйіндегілер жаңағы айтады. Сен енді біздің жалғыз баламызсың ғой, біз енді үлкен кісілерміз, жас адам емес, бізде немере сүйгіміз келеді деген сияқты. Содан бұл да жас кезінде ұрынған ғой енді. Жас кезде бір-екі рет көргенде жаңа қызды алып келе салған. Ата-ананың қыспағыменен асығыс үйленген болып тұр ма? Асығыс үйлене салған. Өзі айтады, 2 рет па 3 рет көрдім, болды алам дедім, енді Севердің қызы, енді бұл ата-енем оңтүстік жақтан. Енді мүмкін олардың жаңағы менталиттері бірге келмеді ма, білмеймін. Өздерде 3 бала болған кезде 3 баланы да естуім бойынша, енді жамандағаным емес, мың ажырасып қосылып жүрген кезде туылған балалар. Біз сияқты ғой. Енді ол кісіні тасып баратқан әдем деп айта алмаймын. Күйеуімді тасып баратқан ондай дүниесі бар, жақсы деп айта алмаймын. Бірақ ең басты иманы бар, өте тәртіпті жігіт болғаннан кейін мен қанша жерден мен екінші әйел боламын десем де, мен екінші әйел қылып алам десе де, мен ол кісіге келістім. Өйткені мен ол кісіні сол уақыттары мен ешкімді көрген жоқпын ғой. Болды, менің өмір бақиғы осы менің жолдасым болады. Мен осы кісімен бір шаңырақтың астында қартаямын. Жарайды, мен екінші әйел болайын. Мен айтқанмын ол кісіге. Ол бірінші келіншегінің есімі Баян ғой. Баянмен ажыраспай-ақ қойыңыз. Сіз деп сөйлейтін енді ол кезде. Ажыраспай-ақ қойыңыз. Мен де өзім жетім өскен адамын. 3 балаңыз тұра берсін. Жарайды, мен мына жақта екінші семьяңыз боламын. Менімен бірақ некеңізді қиясыз бірінші. Екінші қосылғанында? Жоқ, бұл бірінші қосылғанымызда. Мен сіздің екінші семьяңыз боламын. Некемізді қиямыз. Заңды түрде үйленбесек, үйленбей-ақ қояйық деп. Бірақ енді бірінші келіншегі біраз хайвай шығарды 2016 жылы, біраз у-шу болды мына жақта, біраз жаңағы үйлеріне де бардым мен. Жаңағы келіншегін алдынан бір өтейін дедім де. Мен сол тұрып жатқан үйлеріне бардым 2016 жылы. Ағаммен арнайы намаз оқитын бір жақсы кісі ағам болған, сол папам сияқты болып кеткен кісі, сол кісімен барып жаңағы шүйлігіп тұрған нәрсені, шималанып тұрған жаңағы жіпті ашқым келді. Осылай отырдым дастархан басында, келіншегі отырды, Дәуреннің бірінші келіншегі, ата-енем отыр, Дәурен отыр, мен ағам отыр. Содан кейін мен бастадым жаңа әңгімені. Мен сіздің біріншіден жолдасыңызды тартып алып жатқан жоқпын. Өзі кезінде маған айтты, ажырасып жатырмыз. Сіз өзіңіз Астанаға кетіп қалыпсыз, 3 баланы алып. Басым бос деп айтты үшін. Иә, басым бос. Осылай әңгімелерін айтты деп. Ол кісі ашуланып, маған жабылды, сен жап-жас болып алып, менің күйеуімнің басынан алдырғансың ғой деп. Сосын мен айттым,
мен жайдан жай жүрген қыз емеспін, мен көшеде жүрген қыз емеспін. Бір жаман қыз болып қосылып келсем, бетіме басыңыз. Жаман адам болып, жаман бір мен туралы әңгіме естісеңіз, бетіме басыңыз. Ал мен осы уақытқа дейін бірде бір жігіттің қолынан ұстап, жетектеп, бір ажырасқан келіншек емеспін мен сізге, біреудің астынан тауып алған жоқсыз деген сияқты әңгімелерді мен де айттым. Өйткені менің жүрегіме қатты әңгімелер айтылды, өйткені ол кісі де менің жүрегіме тиетін әңгімелер айтты. Содан кейін сөзге келіп қалдық, ол кісі ұрыс керіс шығарды, сөйтіп жүрген кезде біраз жаңағы жайттар болды. Енемнің де сол кезде белі сынды, енді оны нақтырақ айтқым келмейді, енді өткен нәрсе өтті. Сөйтіп ол кісіні мен алғаш рет көрген кезде бірінші келіншегін мен өзім жағам ұстадым. Өз дікеңдеп, шамалы боғауыз сөз айтып, барлығымыздың көзімізше жаңағы өз-өзінің қандай келіншек екенін дәлелдеді. Ал екінші рет қосылған кезімізде енді олар ажырасып, жаңағы ол кісі енді бүкіл жағдайын жасап берді. 3 баласының енді не деген 3 балаға қанша жағдайды жасаса да әкенің орнын толтыра алмайды ғой. Сөйтіп уақыт өте келе 2018 жылы біз екінші рет қайтадан жаңағы шаңырағымызды тұрғыздық қой. Осы Дәурен өзі келді ме қайттан қосылайық деп? Мен Ансапардан келген кезде Дәурен өзі үйге келіп, екеуміз осылай сөйлестік. Ақбота, мен сені жақсы көрем, мен сені сыйлаймын. Енді менің таңдауым сен болдың деді. Бірінші келіншегімді мен жібердім. Ол кісі бақытты болсын. Өзі де менімен тұрғысы келмейді. Мен енді сенімен қайтадан жаңа өмір бастағым келеді деді. Мен де енді көп ойланған жоқпын. Жарайды, енді балам жетім қалмасын, қосылсам қосылайын. Қанша жерден бұл папасы жаман, әкесі жаман болса да, қанша жерден енді жаңағы бұл кісінікі дұрыс болмаса да, мен осы кісіні қабылдадым. Сөйтіп, ұзаққа барған жоқпыз ғой, осы жақында ғана 2 айдан асып кетті ме? Енді не дейді? Енді қандай кінә қояды? Екіншісінде ешқандай кінә жоқ. Ол кісіге Алла тағала керемет талант берген да, өте талантты кісі. Өте талантты. Қай жағынан? Өнерге келген кезде, жұмысқа келген кезде өте талантты актер, талантты шоумен, дауысы да керемет, бір керемет. Ал отбасыға келген кезде шамалы шорқақтау кісі ма, сондай. Мен енді жамандағаным емес. Ер адам жұмыста жұмысын істеу керек, үйге келген кезде менің балалардың әкесі болу керек, менің жолдасым болу керек, біздің қамқоршымыз болу керек. Ал мен ондай ештеңені сезінген жоқпын. Мен ондай ештеңені көрген жоқпын. Мен осы 2016-дан осы уақытқа дейін уақытым өтірік айтпай қояйын, бір 60% осы жылаумен өткен шығар. Сөздің ашығы. Мен тек қана қазіргі уақытта 2 балам үшін ғана көрсеткім келмейді. 2 балам үшін ғана барлығын жасап жүрмін. Әлі де жасаймын да. Қанша жерден ол әкелер жаман болса да, жақсы болса да, мен қазіргі уақытта менің арманым, менің мақсатым осы менің 2 балам. Мен 2 баламды жетелеуім керек. Қазір олар кішкентай кезде маленький проблема да. Үлкейген кезде үлкен проблема, өзіңіз білесіз. Оның оқуы бар, ертең тұрмысқа шығамын дейді, үйленемін дейді, жаңағы алатын заттары бар. Енді қазір 1-2 киім алып бересің, 1-2 дәрумен, витаминдерін алып бересің, болды. Соған мәз бала. Ал ертең 16-15-тен асқаннан кейін ол бала менен 5 есе сұрауы мүмкін. 3 есе сұрауы мүмкін. Мама, маған көлік керек. Мен оқуға түсем, ақша керек. Енді жағдай осылай болды. Не де болса, енді жолдасымды жамандаған емес. Енді кіммен болса да, қайда болса да бақыт тілеймін. Бірақ ең бастысы 2 баланың әкесі екенін ұмытпаса болды. Келіп, көріп, жағдайларын сұрап деген сияқты. Енді сен 2 айдай болды ма? Екеуінің қазір әңгімелерін жараспай бөлек тұрып жатқандарыңа? 2 айдан асып. Енді балаларға келіп тұратын шығар? Надеюсь, келіп тұратын шығар деп ойлаймын. Жағдайын сұрап, не ішіп жатыр, не киіп жатыр, жаңағы витаминдері бар ма деген сияқты. Жоқ, бұл жерде шай отыр. Суып қалатын болды шайым. Бұл жерде мен ойлаймын, бұл келсе келер, келмесе қояр деген әңгіме жоқ. Меніңше енді өмір болғасын неше түрлі болып жатыр ғой, ажырасып жатыр. 2 баланың жазығы жоқ. Ол ер азамат ретінде жалғыз Дәурен емес меніңше. Бүкіл мына ажырасқан отбасындағы ер азаматтар құлақ қағыс, әйелдің мойнына арта салып, кім оңбаған сол, әйел оңбаған, білмеймін жүр ғой 2 баласын сүйреп деген әңгіме болмайды. Ол бала деген ол Алланың берген нығметі, аманат. Сондықтан да қанша жерден
екі жақта ажырасып бөлек тұрып жатқан жағдайда да баланың әкесі әкелігін өзінің міндетін міндетті түрде баланың алдында атқару керек. Ал енді анасы болса да қасында ғой балалардың. Сондықтан да ал енді Ақбота, сенің ана ретінде міндетің осы жерде айтайын енді. Мен бір сенің өткен кеткенді ақтарып осы жерде бір есеп қисап жинап бір ұпай жинайын деп отырған жоқпын. Саған үлкен мама деп айтасың ғой, мамаң ретінде. Айжұлдызбенен енді бірге қызым сияқтысың, араларың бірақ жас. Сен де енді ер азамат өздері білер, мен ойлаймын, ашумен жүрген шығар, негізі келу керек, өзің айтып отырсың ғой, жаман азамат емес деп. Балалардың жазығы жоқ, ал енді сен де өзіңе мықты болу керексің. Бізде білесің ғой, түсінік қалай. Күйеуі өлген әйелдің кішкене де болса льготы бар. Ал енді ажырасқан әйел, өзі әдемі, мысалы сыртына қарап отырсам, өзі актриса, әнші, әртістердің ішінде оңған жоқ. Ой, қойшы сол, ертең тағы біреуге тиіп алады деген әңгімелер кетеді. Сондықтан да сен енді екі балаңменен өзің айтып отырсың ғой, қатаң тәртіпте өстім. Жарайды, енді бір рет сүріндің бе, әлде ананы Дәуреннің әдемі тіліне алданып қалдым деп рахмет, шыныңды айтып отырсың. Ал енді сен де екі балаңменен мықты болу керексің. Сенің, мен бұған дейін де айтып жүрмін, сенің отбасың қазір енді бөлек тұрып жатсың ғой. Жағдайыңның білмеймін не болып жатқанын. Үйің бар ма, күйің бар ма, не болып жатыр білмеймін. Қайтадан сол өзінің ескі таз кебініңменен өзің қайтадан сол балаларды жеткізем деп қамытты мойныңа салып алып келе жатқан сияқтысың. Ал ол негізі дұрыс емес. Ер азамат бәрібір балаға өзінің қамқорлығын беру керек. Керек көмегін қазір кезде мысалы алимент дейді. Алимент ештеңе шешпейді меніңше. Әке ретінде балалардың мейрамдарында керек кезінде қыдыртып жағдайын сұрап тұру керек. Ол әрқайсысында міндет, өйткені баланың жазығы жоқ. Ал енді сен өте сақ болу керексің. Неге деші? Ажырасқан әйел екен деп көрінген көзін тігіп, я болмаса қыздардың арасында тіптен қасында подружкам деп жүргендердің өзі. Ақбота, сенің үйіңе бара салайық деп танымайтын еркектерді ертіп келіп, ой шай іше салайықшы деген. Сен аулақ бол. Мен білем сенің мінезің бар екенін. Және мен саған сенем, Ақбота. Сен жасыма. Сен қазірдің өзінде халықтың алдында жүрсің. Жас болсаң да бірталай дүрбелеңдерден өтіп жатсың. Ал енді болашақта мен сенем, сен екі балаңды әдемілеп тәрбиелеп шығатыныңа да. Болашақта егер шыныменен осы әңгімелерің сендердің осы жерде ажырап бір-біріменен шынымен ажырасқан болсаңдар, болашақта сен аузы күйген үрлеушет дейді, өзіңе әй демейтін, өй демейтін, шынымен жағы өзің арманда қорған болатын азаматты табатыныңа мен сенемін. Өйткені сенің қасында мен дәмдес болып жүріп, жас болсаң да 4 жылдай ма жүрдік қой бірге. Сол кезде сенің қолыңның ашықтығына, адамға жаманшылық ойламайтыныңды, үйдегі барында келіп, біреу сұраса қолындағыны бере салатыныңа, көңіліңнің яғни ар жағында ондай кісіге деген жаманшылық тілейтін қара ниетің жоқ екенін білем. Сондықтан да мен ойлаймын емес, сенемін, болашақта сенің болашағың жақсы болады. Ал енді мына өзің айтып отырсың ғой, тіліне сеніп қалдым, әдемі сөйледі, ол актер ғой деп. Мүмкін сенсең сеніп те қалған шығарсың. Бірақ үйге келген кезде ол сахнадағы образ екен, үйде ер азамат ретінде арқан түсіп, бүкіл үйдегі проблеманы шешетіндей азамат емес екен деп қалдым. Сондықтан да болашақта енді осы екі бала деп отырып қалуға да болмайды. Өмір жалғасып жатыр. Болашақта сен қайдан білеміз? Кейде көбінің екінші тұрмысы бірінші тұрмыстан керемет болып жатады. Иә. Сондықтан да сен үмітіңді үзбе, қатты мұңайма. Сенің жаңағы анаң туралы мен әңгімені бекер қозғаған жоқпын. 9 жаста анасынан, оның алдында әкесі қайтыс болған, жетімдікті көрген қарғадай қыз, соңында інісін сүйретіп, бір-біріне қорған болып, нағашыларын паналап, біреуін аға қылып, біреуін апа қылып, біреуін ана қылып сөйтіп өскен қыз, сен кішкентайыңнан, ол бәрібір қанша жерден қамқор болғанмен білем ғой, ананың бір айналайыны алақанына жетпейді. Сондықтан да сен сол қиыншылықты көріп өсіп келіп, енді мінекей келген кезде бір таңдауыңнан сүріндің. Ол енді сенің тағдырың. Мен ойлаймын осы Ақботаның жаңа анығын айтып отыр, көп адам айтпайды. Мен соның сөзіне сеніп қалдым, қорғаным болады деп ойлап қалдым деп, яғни жігіттер біздер кереметпіз ғой, тілімізбенен аспандағы айды алып беруге дайын тұрамыз. Сондай қыздарға сабақ болсын деп айтып отыр. Ақботаның тағдыры, мен ойлаймын, қазіргі келе жатқан біздің жас қыздарымызға анасы бар ма жоқ па оған қарамайды, үлгі болу керек. Яғни
сүрінбейтін адам сүрінген адамның қателігіне қарап өзінің Бой өмірін түзеу түзетіп алу керек. Сондықтан да Ақбота, мен саған болашағының жақсы болатынына сенімді айта аламын. Сен қолыңнан бәрі де келеді. Тек бірақ нен бар тілегім. Енді таңдауыңды әдемілігіне, тіліне қарап тағы нағылмашы. Аңдаппашы аяғында, тағы сүрінбе. Өйткені ана баланы өсіру, сен ойлап отырсың қазір кезде кішкентай сұраған алып кәмпит мороженое бересің де қоя салсын деп. Олай емес. Баланы әр кезде де қиыншылығы бар. Баланы өмірге әкелдің, енді әрі қарай оны өсіру, содан кейін сөз келтірмеу. Өткен күні кім десе, бір әйел екен, сол ажырасқан, сол баласы екен, үйленіп жатқан, білмеймін, баяғыда анау екен, мынау екен деп айтқызбай, оны да керісінше, ой, мына әйел жағы бірінші тұрмысынан баласы екен, екінші тұрмысы жақсы болды деген әңгімені естігім келеді. Азаматы керемет екен, сондай біздің Ақбота көркіне жағы ақылы сай деген сияқты. Сен ақылың бар екен білем, бірақ өкінішке орай біздің қыздарымыз жақсы болам деген сайын кейде жігіттер әдемілікке қызығып өсіп келе жатқан гүлді аласыңдар да сындырып лақтырып тастайсыңдар. Не болды? Кішкене жауапкершілік болу керек. Сендер де біздің балдарымызсыңдар. Енді ат төбеліндей қазақ ел болғаннан кейін көтерген шаңырақтарының ешқайсысының құламай, жақсы болып өмір сүріп кеткені бәріміз тілейміз. Өйткені бәріміз де бала өсіріп отырмыз. Сондықтан осындай кезде қынжыламыз. Сондықтан да айналып кетейін. Жастар, қыздарға қырындағаның жөні осы екен деп, үйдегі бұлықтарыңды жауып қойып, біз ажырасып кеткенбіз, ой деп жағы кеткен әйелге жаланы жауып, екінші әйелді әкеліп, артынан жексұрын болғанша, одан да әңгімені пісіріп алыңдар. Жағы отбасын құрғаннан кейін жауапкершілікті негізі ер азамат алған дұрыс. Өйткені біз әйелдерміз. Қай жаста болса да. Өйткені ер азаматсыз үйдің пышағы да қайралынбайды, малы да сойылмайды, терезесі сынып қалса терезесі де ауыспайды. Тіптен қарап отырып, мынаның бір нәрсесі түсіп қалса да ручкасы, мына ұстайтын тұтқасы, оны да салып беретін еркек. Еркек бізге сондай кезде азамат ретінде керек. Бір шаршап келген кезде жағы иығына басымды қойып, шыныменен пір тұтасың ғой. Сол пір тұтқан, пір болатын, ер болатын азаматтыққа лайық болсаңдаршы. Қашанғы біз қыздарға жауап, әйелдерге жауап, әйелдер оңбаған деп солардың артына тығылып, қалай азамат боламыз? Елін қайсы деп көрсеткен кезде бірінші найза ұстап шығатын еркектер сендерсіңдер ғой. Сондықтан да кішкене жауапкершілікті болайық. Бұл Ақботаның басындағы әңгіме емес. Жан-жағыңызды, көршілеріңізден бастап қараңыздаршы өздеріңіздер. Не көп ажырасқан, қайтып келіп отырған қыз көп. Ал әләуләйлім, халәуләйлім деп не алиментін төлемейді, не балаларға қарамайды, төркініне қойып жібереді, я болмаса квартирада жаңа байғұс әйел 2 баланы, 3 баланы сүйретіп, күнін көре алмай, күн-түні жұмыс істеп 24 сағат балаларды асырап жатады. Бұл не әңгіме сонда? Қайда бұл? Қалай ел боламыз бұл? Бүгінгі біздің айтып отырған әңгімеміз жалғыз Ақботаның, не менің сол тыңдайын деп отырған әңгімеміз емес әңгімеміз. Бұл бүкіл қазақ халқының трагедиясы. Әйелге жауып қойып, рахат қолдарын қалталарға салып қойып, түске дейін 1 пива, түстен кейін 1 пива, күніне 2 сигарет, соған кеткен ақшаның барлығын балаларға бермейсіңдер ме? Енді 2 ай, 3 ай балаларға хабарласпады деген не деген тас жүректік. Енді қазір жарайды, боларыс болды бояусыңды. Қазір қайда тұрып атсың? Үй бар ма? Кім көмектесіп жатыр? 42.500-ді алдың ба ең болмаса? Қазір енді немен күн көріп жатсың? Көзіңді жұмып дария кешіп жатсың ба? Жоқ. Қасында балаларға кім қарап жатыр? Інің келді ма? Кореяда жүреді ғой. Иә, менің жағдайымды естіп, інім осы 1,5 ай бұрын келді. Кореядан, шетелден келді. Бірден маған көмектесуге, жаңа қорғаным болайын, көмектесейін, қандай жағдай болмасын. Енді үйде ер азаматтың болғаны дұрыс. Енді 2 баламмен жалғыз әрине қорқам. Інім жанында қарасып жатыр, нағашы әпкем бар. Сол кісі келіп, қазір балаларды қарасып, маған көмектесіп жатыр. Сенімен бірге тұра ма, нағашы әпкең әзірге? Менімен бірге тұрады. Көп көмегі тиіп жатыр маған негізі. Менің қазір енді айтып тұрмын ғой, 24 сағат бойы мен жұмыстамын. Күніге жұмыстамын, күніге съемка, қандай съемка болады, клип, қандай ана жерде барып 1-2 әнін айтып кету керек. Мен бәрін іліп алам. Бір күнде мен 4-5 съемкаға барып келуім мүмкін. Мен шаршамаймын, жарайды 2 сағат ұйықтасам өзіме жетеді. Ана жақтан
мына жақтан ұстап аламын, мына жақтан уыстап аламын, сөйтіп ақырындап күн көріп ұсыныстар көп жатырмын. па? Аллаға шүкір, осы карантин болса да, карантиннен қалай шықсақ та, бір 80% жұмысқа кетіп жатыр. Менің уақытым 80% жұмысқа кетіп жатыр. Балалардың сол несібесі? Балаларымның несібесі деп ойлаймын. Бәрібір шаршайсың ғой? Бәрібір шаршаймын. Жаңа да айтып кеттім ғой, интервью басталмай тұрып. Кейде менде де болады, жаңағы стресске, депрессияға түсіп кету, бірақ редко. Мен жұмыстан шаршап келген кезде, кейде жұмыста да бір көңіл күйіңді түсіретін әңгімелер естіп қаласын, Инстаграм желісіне отырған кезде де жаңағы, ой, өзі оңбаған қатын ғой. Біздікілер сол ғой, бірден жаңағы даттайды, жаңағы болотаға тастайды. Керісінше мысалға ажырасқан келіншектерді шамалы енді көтермелеп, қолдау көрсетіп жіберіп, осы уақытқа дейін мен сөздің ашығын айтатын болсам, сізден басқа мен ешқандай аға әпкелерімізден, жаңағы бауырларымыздан, бір құрбыларымнан бәрі жақсы болады, Ақбота, сен мойыма деген әңгіме естіген емеспін. Керісінше отырып алады да, үйлерінде білмеймін, олардың қыздары жоқ па, бала шағасы жоқ па, ертең бір Алла біледі ғой, пешенелер қандай болатын тағдырлары. Нет, отырып алады да, өзінен тапқан, кезінде өзі сөйтіп ажыратып алды. Өзіне де сол керек, сауап, екі баласын жетім қылды деген. Нет, керісінше осындай моментте, осындай сәтте бір-бірімізге негізі қолдау берген дұрыс. Особенно үлкен кісілер ше, Ақбота, сен мойыма, өмірің бұнымен аяқталып қалған жоқ, аяғыңа нық тұр, бұдан кейін сенде бұдан да жақсы болады деген маған бір жақсы бір тілек, үндеу айтса екен деп ойлаймын да. Сонша таңғалатыным, сонша мен жыным келіп стресс, депрессияға түсетін нәрсем осы. Артқа тартпалау, жаңағы болотаның ішіне Ақботаны тастай салу. Мен де олардың мысалға, мен де бір қазақ елінің бір қарындасымын, мен де біреудің қызымын, мен де біреудің әпкесімін, жеңгесімін, мысалы сіңілісімін деген сияқты ғой. Бір жылы сөздер күтесің да, біреуден достарынан болсын, жаңағы Инстаграмда отырған оқырмандарынан болсын, бір тәтті бір жылы сөз айтса екен, жаңағы жүрегімді жібітсе екен, мысалға, ана тасты, жаңағы бір қарды ертсе екен көңілімде тұрған деп ойлайсың, ал бірақ олар керісінше менің анандай қатты, қатал, қасқыр болма, олар мені итермелейді. Вот сен такая, сен осындайсың, сен мұндайсың. Жарайды, мен ондайдан ондай болып кетпеймін, мені күнәларын арқалай берсін. Бірақ сонда да мен кішігірім айтатыным, осындай сәтте, осындай уақытта бір кішкене болсын кез келген келіншекті қолдап, қорғап жіберген дұрыс сияқты. Басқа да еркектерден қорғап, мысалға ажырасқан келіншекпін, жарайды, ертең ана қасқырдың көзі тиеді маған, ана қасқырдың көзі тиеді деген сияқты ғой. Вот сондай нәрселерден аға бауырларымыз мен шамалы болсын қорғаштап қорған болса екен деп ойлайсың. Керісінше жамандамай, жылы сөз күтесің. Ақботаның сіздерге қарайлайтын, жауап қайтатын уақыт жоқ. Оның соңында алтын асықтай ұлы бар, кішкентай ғана моншақтай қызы бар. Енді барлық жүкті мойнына лақтап тастап кеткеннен кейін ақыл айтатын, қасында маңдайынан сипап отыратын анасы жоқ, арқырап аюдай қорған болып отыратын әкесі жоқ, жанында жүгіріп жүрген жаңағы нағашы апайы, содан кейін інісінің өзі әлі жас, бірақ бұлар ерте есейген. Сөйтіп Ақбота мінекей өзі айтып отыр. Сіздер сөйтіп айтқан сайын мен қасқыр болып қатайып бара жатырмын деп. Яғни өсек аяңға, біреудің әңгімесіне кірісетін, артына қарайлайтын Ақботаның шамасы жоқ. Өйткені қазір басында үйде жоқ, балалардың әлі жағдайы да жасалған жоқ, інісі де үйленген жоқ, ол да нәпақасын табу үшін Кореяда неше жыл қаңғырып жүріп жұмыс істеп келді. Өзі мінекей 24 сағат жұмыс істеуге дайын. Ал осы дұрыс па? Біздің қоғам не болып бара жатыр? Жарайды, қарғадай қызды садақаға шығарып қойдық. Сол-ақ албасты болсын. Ал қалғандарымыздың иманымыз қайда? Қалғандарымыздың адамгершілігіміз қайда? Қалғандарымыздың көмегіміз қайда? Ертең осы күн біздің қыздарымыздың, ұлдарымыздың алдына келмей ме? Қашанғы біз келіндерді жамандап, қыздарды жамандап, ұлдарымызға қорған болып, өмір бойы адвокат болып, неге ер азаматтығын олардың ез қылып өсіріп жатырмыз? Меніңше ойлаймын, жалғыз Ақбота емес, ажырасып жатқан кезде ер баланы әкесі шешесі сабау керек еді. Қатайту керек еді. Алдың ба, жауапкершілік сенің мойныңда. Келіннен бөліп алып оны, үйтпе, бүйтпе деп. Біз сөйтеміз ғой. Соның міне нәтижесі. Ал кімге жақсы? Кімге жаман? Ақботаны білемін, Ақбота саған сенемін. Елдің алдында камерада көл көрсіп бір өтірік айтып отқан жоқпын.
сенің мінезіңде кісіге жаманшылық ойнамайтында, тағы да қайталап айтамын, қолыңның ашықтығы, еңбекқорлығыңды, біреудің артық затын алмайтындығыңды, біреудің сыртынан қаралап даттамайтынды білем. Мен сөйтіп сенгеннен кейін, көзіммен көріп сені, қолыммен ұстағаннан кейін айтып отырмын. Сенің болашағың мені бүйтіп қарап отырсам, саған мына қиыншылықтар бекер беріліп батпаған сияқты. Осы әр қиыншылықтың артында бір жақсылық болады дейді. Сенің алдында бір жақсы, білмеймін қай жағына екен, мына жағым сезеді. Бір әдемі болашақ бар сенде. Сен күндердің күнінде, меніңше, осы күйеуінен ажырасып, осы депрессияға кіріп қиналып жүрген қыз келіншектерге сол ақыл айтатын спикер болып мені қасыма еретін сияқтысың. Өйткені сен былайғы камерадан тыс екеуміз әңгімелесіп отырған кезде, жұмыс барысында жүрген кезде білем ғой, көп нәрселеріңді. Сол бірталай қиыншылықты көрдің, енді әрі қарай білмеймін, Алла тағала сені жылатпайды, енді өмірің жақсы басталады деп. Сен жақсы азаматқа жолығатыныңа мен сенімдімін. Аллайым солай болсын. Ұнжығаңды түсірме, шай іш, менің вареньем қалай, мына өзім ана көрдің ба, өсіп тұрған алмадан өзім қайнаттым. Енді әдемі әңгіме айтайықшы. Болашақ не деп жатыр, сен қай жақ шақырып жатыр? Голливудтан келген жоқ па? Оның үстіне киноға актерлық жағынан, актрисалық жағынан талант қылып беретін жан-жақтан ұсыныстар түссе, барасың ба? Жан-жақтан енді ұсыныстар түссе барамыз. Енді қазіргі уақытта енді Турцияға өзім жаңағы режиссерларына жазып, сөйлесіп шығып жатырмын. Енді ол да уақыт көрсетеді, менің бір армандарымның бірі ғой. Шамалы шетелге танылып, актриса ретінде көрінсем. Шетелдің Қазақстан шетелден кем емес, шетелдің Қазақстаннан ештеңесі де артық емес. Тек қана адам өзін-өзі жағы армандап, шыныменен дұрыс бағытпенен жүрсең, өзің енді сен бір жола осы салаға кірдің ғой, актрисалық жағынан. Әншілігіңді қойып кеттің ба? Жоқ. Қойған жоқсың ба? Сонда ол армандар орындалады, оның дұрыс. Енді маған қызығы, Ақбота, қызық болсын. Жаңа мен бүйтіп ойланып отырмын. Мысалы, Қазақстанның ішінде, шетелге бармай-ақ қояйықшы. Бір жақсы, ақшасы да жақсы төленеді, сондай бір неге киноға, картинаға шақырды, басты рөлге. Сен және сенің күйеуің болып Дәурен ойнайтын болса, барасың ба? Әрине. Неге бармасқа? Енді мен екі баламды. Дәурен қалай қарайды? Енді бір шындықты ашып айтатын болсам, осы жақында бір ай бұрын ажырасып кеткеннен кейін бізге ұсыныс түскен болатын. Нұрсұлтан қаласында бір жаңағы киноға түсуге, басты рөлде. Екеумізге. Кім болып ойнайсыңдар? Ғашықтардың рөлі ғой, енді екеуміз махаббат отбасы деген сияқты. Енді мен бірден келісімді бердім, бірақ маған ескертіп айтты, бұл жерде Дәурен болады сіздің сүйіктіңіздің рөлін ойнайтын, сіз де оның махаббатының рөлін ойнайсыз деп. Мен жарайды, Дәурен болады ма, басқа жігіт болады ма, менің бұл жұмысым. Мен өзімнің тарапынан 150%-ға мен жаңағы отрабатывать етем дедім. Сосын олар енді Дәуренмен сөйлескен, Дәурен сөйтсем өзіне түсуге келісім берген, бірақ өкінішке орай мені жаңа кинодан алып тастады. Дәуреннің айтуы бойынша. Естуім бойынша енді мен бір жерде жаңағы Ақботамен жұмыс істегім келмейді деп айтыпты. Мүмкін ол енді өзінің қимастығы ма, мені жек көріп отыр ма, мен оны білмеймін. Бірақ мені сол жаңағы басты рөлден алып тастапты. Дәурен түспесін деп. Ал маған егер алдағы уақытта тағы да Дәуренмен 2 жұлдыз сияқты өткенде бір бағдарламада бірге ән айттық. Басқа да бір программаларға шақырып, жаңағы қонақ ретінде, дос ретінде киноға шақырып жатса, мен ондай қарсы болмаймын. Не дегенмен ертең бет жұлысып кеткен жоқпын мен ол кісімен. Мен осылай бетпе-бет отырып сөйлестік, барлығын ашық айттық. Мен ұрысқан да жоқпын, қатты кеңдеген де сөйлеген де жоқпын. Бір-бірімізбен ортақ шешімге келген адамбыз да, бірақ келді екі ортада жаңағы мен кинодан просто так алып тастады. Тағы да съемка болса, мен келсем, тағы да болса, тағы да келсем. Өйткені біздің саламыз бір, жұмысымыз бір, балаларымыз ортақ деген сияқты бәрібір бір-біріміз көреміз. Егер сол кезде екеуің шынымен екі қашты ойнап, шынымен бір-біріңді қайтадан түсініп, қайтадан қосылып кетулері мүмкін ба? Мүмкін емес. Мүмкін емес па? Көңілің қатты қалды ма? Мен өзім андай адамым да, мама білесіз ба, көп нәрсеге шыдаймын мен. Ұрса да, соқса да, мен даже маған басқа біреумен көңіл қосып кетсе де мен оны кешірем. Маған измена істесе де кешірем. Бірақ мен соңында аламда осы жолғыдай үндемеймін, бала-шағамды алам, заттарын жинаймын, түк болмағанда боянып, сыланып, үйден кете салам болды.
осындай адаммын мен бет жыртыспаймын, ана жерде ұрыспаймын да, балаларымды алып кете саламын. Бірақ осы уақытқа дейін мен 1 жыл ата енеммен тұрдым ба, бір артық сөз айтқан емеспін. Оны ата енем де қазір дәлелдей алады. Бір жаңағы қарсы сөйлеп, үйде тірлік істемей, жайдан жай бүйтіп аяқ қолым соғып жатқан емеспін. Мен өнер адаммын, мен саусақтарым бүйту керек, мен әдемі болып тұрым керек деп, ондай бірде-бір сөз әңгіме айтқан емеспін. Қанша қонақтар келсе де орамалымды тартып алып сәлем салатынмын. Жаңағы бауырсағына дейін, бешбармағына дейін пісіріп, қалай бар сондай адам болдым. Ұрыс керісте болған жоқ мен бар кезде. Енді сендер ажырасайын деп жатырсыңдар, Дәурен жарайды, түсінемін. Енді Дәуренді құлағын шолақтым келмейді, бірақ Дәурен бір рет ажырасты, жарайды. Сен менен қосылды, одан ажырасты, одан қайттан қосылды. Сен кеше тағы да кетіп бара жатсың. Ата-анасы араларыңа ақыл айтып, Дәуренге ұрысып, қойыңдар деп бір әңгіме болған жоқ па, әлде сендер тыңдамай кеттіңдер ме? Мүмкін емес қой, мысалы өзің қайлаш, үйдің ішінде отырмыз, мен келінім кетейін деп жатыр, екі бірдей немеремді әпәден бірінен бір өтеді, алып, боянып сыланып үйден шығып бара жатыр, балам үйде қалып жатыр, екеуі шеше салды. Мен барып айтпаймын ба, есің дұрыс па? Қайтар ана келінді, келін шақырып, сен қайда кетіп бара жатсың? Біз не саған кукламыз ба? Біздің не жазығымыз ба? Айтыңдар Қанеке деген бір талқыға салынған жоқ па? Отбасылық болады ғой. Отбасылық болғанда болды ондай әңгіме отырып. Енді менің атамыз үйде, ол кісі енді военный болған екен, шамалы сөзді тіктеу, сүйектен өткізіп сөйлейді. Өте мықты кісі. Енеме келетін болсам, мен көрген жаңағы енелердің ішіндегі ең жұмсақ сол кісі шығар. Ол кісі маған артық әңгіме де айтпайды, еркелетіп отырады. Бірақ енді не дегенмен бәріне мен кінәлі боламын ғой. Бізде қазақта сондай ғой, сырттан келген адам бөтен болып тұрады. Біз жау сияқтымыз, прям фашист сияқтымын. Кез келген келінді солай қабылдайды ғой, ене деген. Ешқашан оның қызындай болмайсың. Ешқашан оның жаңағы жүрегінен бір жылу орын таппайсың. Бәрібір де қанша жерден мен жақсы болып тұрған күннің өзінде әрбір ата-ана мен түсінгенім бойынша өзінің баласын жақтайды екен. Өзінің баласын прав, қанша жерден не бүлдірсе де жаңағы менің баламдікі дұрыс деген сияқты. Шаң жұтпайды. Иә. Мен 1 жылда көп нәрсені көрдім, түйсігіммен соны тигіздім, ойландым, толғандым. Мен 1 жылдың ішінде Дәуремен ұрысып қалдым ау деп бір туысқандарына мінезім көрсеткен адам емеспін. Заттарым жинап кетіп қалған адам емеспін. Осы уақытқа дейін мен болды, ұрысып қалсақ мен отырамын, болды. Есікті өзім комнатам жауып аламын да, жарты сағат жылап аламын, өзіме келем. Дальше түк болмағандай жұмыс істеп, тамағымды істеп, балалармен ойнап жүре беремін. Съемкама да барып, мысалы тахияс періштеде түсіп жүрген кезде, март айында, февраль айында болдық қой. Ол кезде де мен отношением дұрыс болған жоқ қой. Мен қанша жылап діректеп келген кезде мен білдірген жоқпын. Мен өзім сондай адаммын. Кейде хочется көрсетуге, жаңағы оқырмандарыма бір жылап алғым келеді да. Осындай болды. Қалай бар, мені қабылдаңыздар деп. Бірақ әркімнің проблемасы әркімге. Біреудің проблемасы менің қазір проблемам біреуге керек емес. Просто мен Алла тағала мені пешенеме осындай тағдыр берді. Осыны жаңағы менен кейінгі бір 15-18 жастағы қыздарға үлгі болсын деген жаңағы ниетпен берген сияқты деп ойлаймын да. Жарайды, мен осы Ақботаның қателігін шынымен жаңағы өзіңіз айтып тұрсыз ғой, қайталамасын, осындай жаңағы әдемі сөздерге сенбесін, аңқауланбасын. Енді ауылдың қыздарының бәрі аңқау деп айта алмаймын. Бірақ мен енді осылай ұрынып қалдым. Бірақ өкінбеймін ешқандай жаңағы. Сонда Бота, мен сен сөзіңді білесің, мен сонда түсінбеймін. Сен үлгілі келін болып жүрдің, бәрі жақсы. Тіптен ана жолдасының бірінші некедегі әйелінен келген балалардың барлығы да келіп жүреді үйіңде. Сен ештеңе деген жоқсың. Бір әкенің балалары ғой, мен бөлмеймін олар деп сый сипатыңды беріп жатасың. Сөйтіп құрмет көрсеткен кезде нең жақпай қалды сенің? Дәуренге нең жақпады сонда? Әлі түсініксізші не болды? Қызғана ма әлде сені? Ұрыстың 90% қызғаныштан болады ғой. Біздің үйде. Это қызғаныш деген ер азаматтарда это болезнь уже. Бұл ауру. Элементарно, мысалға, дүкенге барып келгеніңе 5 минут кешіп келсең, қызғанған бұл аурулық деп санаймын мен. Бұл ауру. Ер адам, мұсылманда айтады, қызғанған дұрыс өз келіншегін. Дұрыс па? Ал бірақ енді шектен тыс жаңағы дүкенге 5 минут артық кіріп кетсең, құрбыларымен 10 минут артық отырып кетсең, қызғанса, бұның өзі туындай береді, ұрыс туындай береді, соңында шегіне жеткеннен кейін жаңағы бәрі атылады да.
әйел адамның және ер адамның өзіндік әлемі болады. Мен Дәуренге артық әңгіме айтпайтын, өзімнің бір жеке мемлекетім болады. Өзімнің ойларым бар, мысалға, өзімнің құпияларым бар деген сияқты. Ол кісінде бір құпиялары бар. Мен оны телефон шұқылап, тексеріп ондай болған емес. Бірақ бізде ұрыстың көп 90%-ы ер азаматтардың көбісі негізінен көпке топырақ шашқым келмейді. Өзімнің айналамдағы достарымда келіншектерін отырғызып тұрғызады ғой. Қызғанғаны соншалық, қызғаныштан ұрады, соғады, ішіп кеп оратындар бар, мен өз көзіме көрген, бірақ тфу осы уақытқа дейін Дәурен жаман ана темекісін шегіп, ішіп келіп, мен бір қол көтерген адам емес. Осы жағынан мен мойындаймын. Бірақ енді кез келген семьяда ұрыс керіс болады ғой. Соның ажырасуымыздың себебі қызғаныш. Қызғаныш сериалдарға түскен кезде сонда бәрін білдіртпей келіп жүрсің ба? Соның өзінде де қызғаныш айқай-шу болып жатыр ма? Иә. Оны мен мойындай аламын. Кімнен қызғанады сонда? Мен жүрмін қасында. Аюдай енді 1040 режиссерлар жүрға жақта. Жолдасым бар, Тайлақ деген мама. Соның өз қызғаныш қой. Құдай. Бұл қызғаныш деген негізі ер адам тарапынан да енді исламда қызғану керек әйелін деген бір қағиданы ұстап алған барлығы. Қызғану дегеннен бас салып, отырса опақ, тұрса сопақ қылып, енді әйелдің басқанысын аңдау емес. Яғни өтіп қызғанып жатса, менің өзім ойымша, ол еркектердің өздеріне өздері сенімсіздігі. Иә, мен де солай ойлаймын. Өйткені неге дейсіздер ғой? Енді неге де? Өйткені ол екі баланың анасы, яғни сенің балаңның анасы. Анаңды сонда сен қалай қиясың? Жарайды, бір қылықтарын көрген болсаң, ол басқа әңгіме. Көрмеген болсаң, үлгілі болып сөйтіп жүрсе, неге өздерін түсіресіңдер? Ол әйелге де байланысты. Әйелдерде де сондай болады ба, білесің ба? Тым жақсы ер азаматын кәдімгі ана неден телефон былай тұрсын, ана бір өлең айтып тұрған біреулер телевизордан бүйтіп қарап отырса, сен соған кеттің келіп отыр деп, мен ондайды да көргем. Телевизордан ән айтып жатқан адамнан қызғанып, жағы ер азаматтан әйелін сабаған адамды да естігем. Бұл қызғаныш деген ауру, мен ойлаймын. Ол ауру. Сен жазып отырсың иман жүзді деп, имандарының осалдығы деп айтар едім. Иманды адам қызғанбайды. Толық иманды адам оған бармайды. Намаз оққанның барлығымен толыққанды ондай деп айта алмаймын. Ол намазды бүркеніп, ар жағында керек емес. Бізде өкінішке орай қазір көбі қыздарымызда, жігіттерімізде намазханбыз дейді. Намазханбыз деген не сөз ол? Намазды оқысаң өзің үшін оқы, мен де оқимын. Не керек соны айқайлап, сонда намазхан болсаң, сен сенен артықсың ба? Оқы, ғибадатыңды жаса. Иманың толық па? Иман толық адам ондай нәрсеге бармайды. Өйткені ол өзіңнің әйелің бірінші, тағы біреудің баласы, қызы, онда анасы бар. Ең бастысы, бала туған болса, сенің балаларының анасы, балаңның анасын көрінгеннен қызғанып, сонда ол не? Жезөкше ма? Ол мей жоқ, жағы пияншік па, бұрышқа шығарсам болды, араққа тойып келетін. Ол өтірікші ма? Ол сонда, ол деген, яғни өзінің баласын да сыйламайды деген сөз, өзінің анасын да сыйламайды деген сөз. Анасын сыйлаған адам өйтіп әйеліне де ондай көзқарас. Сондықтан да бұл қызғаныш деген қиын нәрсе, айтуға оңай, жарайды. Қызғанбаңдар деп мен айтқанмен, сендер қызғанбай қоймайсыңдар, қызғанасыңдар. Бірақ мінекей нәтижесі. Әйелге де қатысты. Күйеуіңді түртпекте қызғана бересің ба, күндердің күні кетіп қалады ол да. Чемоданын алады да, кетші бар деп. Әйел де мінекей кетіп қалады. Яғни адам өмір бойы өзін тәрбиелеу керек. Сол кезде үлкендер әңгіме айту керек еді. Енді сен кеткеніңе, сонда әңгімеге қарап отырмын, Боташка, сен өкінбейтін сияқтысың, иә? Бір жола кесіп кеттің ба? Бір жола кесіп кеттім, иә. Нақты шешімім осы болды. Менің осы жылғы дұрыс шешімім осы болған сияқты. Екі балам үшін де, өзім үшін де, өткені қанша мысалы ұрыс керістен кейін бәрін айтқым келмейді, бірақ болады ғой, енді отбасында болады. Мен бет-аузыма дейін денеме жара шығып кеткен күндер болды да. Мен элементарно көшеге шыға алмай қалған кездерім болды. Қанша дәрігерден дәрігерге жүгірдім. Жүйкесі құрыған. Иә. Дәрігерден дәрігерге жүгірді, қанша емделдім, қанша дәрімен мысалға дем салдырдым. Бүкіл бақсы балгерлерге дейін аралап кеттік қой. До такой степени менде бір ұстайтын тірі бір жерім қалған жоқ та. Жаңағы жара қаптап кетті. Просто бір жыл бойы мен қиналдым. Жасыруын жасырдым. Тоналка жауып қоясың, шамал жең ұзындау киіп қоясың, білдірмейсің, шашымен бүйтіп жауып қоясың. Менде 90% бір, өтірік айтпасам 70-80% денімде осындай жара қаптап кетті. Мен стресс, депрессиядан. Мен қалай қазір кеттім? Жүйкем орнында, мысалға балалармен қай кезде демалам, қыдырам демеймін, жұмысқа емін еркін шығамын. Шүкір,
ақырындап ол барлығын айығып келе жатырмын. А сен ажыраспағанға дейін сонда балаларды алып та көшеге шығып келсең айқашу бола ма? Әрине. Екі баламен жүргенде айқашу бола ма? Неге? Қызғаныш қой, мен сондықтан қызғанғаннан кейін мен салонға барса да мен жолдасымды ертіп баратынмын. Мені күтіп отыратын. Және 1 сағаттан кейін шығамын деймін, 1 сағаттан кейін ойбай, алып кетеді. Осындай қызғаныш деген бұл үлкен бір ауру. Қазір енді бәрі кетті, сен ұйқың тыныш. Ұйқым тыныш, бәрі ойдағыдай, ашуланбаймын, жыламаймын, ешкіммен ұрыспаймын да. Енді мен де мінезім күшті, бір аспаннан салбырап түстім деп айта алмаймын. Сен мінезің бар екенін мен білемін. Бірақ Бірақ сен біреу көрсеткен кезде бар, әбден шегіне шыққан кезде бар, көрсетесің мінезіңді. Бірақ бет алды бүйтіп ұрысып нағылмаймын, бірақ шыдамым таусылған кезде мен орнына қоятын адамды қалай болсын орнына қоямын. Мен де мінезім лауазымына, байлығына қарамайсың. Қандай адам болса да мен айтатын нәрсемді айтамын. Бір жағынан ол да дұрыс шығар. Бір жағынан ол да дұрыс шығар. Өзіңіз де білесіз ғой, өнер адамдарында мінез болмаса, ол жарыққа шыға алмайды. Біз бүйтіп жүрсем, мен ертең бүйтіп салбырап жүрсем, мен ешқандай әнші де болмас едім. Қазір мысалға актриса да болмас едім. Бізге өнер адамдарына, өнер адам емес, кез келген қыз балаға тәтті мінез керек, және мынандай мен деген мінез керек. Осы екеуі болса болды. Ешқандай түрдің де қажеті жоқ. Табанның бір болу керек, Иә. Түрдің де қажеті жоқ. Ең бастысы мінез, ішінде қарапайымдылық қой. Мен өзім білетінмін. Так болу керек та. Так, мен мынаны дұрыс істедім ба, істеген жоқпын, бүйттім ба, бүйткен жоқпын. Және де мен айта кететінім осы жерде, мама, менің өзімнің құрбыларым бар. Күйеуімен ұрысса, бала шағасын ұратын. Өгіздей балаларын ұратын. Неге? Жынын бәрін күйеуінен ала алмайды да, бала шағасынан алады. Мен де просто ойландым. Мен де мысалы таяқ жеп өскен адаммын да. Мен де інім де таяқ жеп өскен адам. Мен дәуренмен ұрысып жүріп, мен ертең балаларға ондай тәрбие бергім келген жоқ. Мен элементарно балалардың көзінше никогда дәуренмен артық сөз айтқан емеспін. Сен деген адам емеспін. Жаным болды. Ойландым. Мен 1-2 жылда тағы бұдан кейін біз өміріміз жалғасатын болса, мен точно осы жылы балаларын ұрып қоятын сияқтымын деп. Шыдай алмай кететін сияқтымын деп. Өйткені мен әлі балаларым кішкентай ғой. Ал мен құрбыларым бар, өздері жылап айтады. Мен жолдасыммен ұрысып қалсам, мен ұрсам, мен оның жынының бәрін 10-15 жастағы балаларынан аламын. Дұрыс емес. Вот это дұрыс емес. Мен соның бәрін ойлана келе, толғана келе, өзімнің денсаулығымды, балалардың денсаулығын, нервімді ойлана келе алдым да, жаңағы жынды болып кетпей тұрған кезде мен бұл жындыханадан кетейін дедім. Кетіп қалдым. Сөздің ашығы осы. Рахмет жан. Шын көңілмен бүкіл әңгімеңді айтып отырғаныңа жасырмай, шеріңді тарқатып айтып отырсың енді. Жүрегім тынышталып отыр ғой. Бірақ жаңағы айтқан сөзің дұрыс. Балалардан ешқашан өш алушы болма. Балалардың әкесін жамандамай ешқашан. Өйткені ол әкесі. Балалар тіптен ертең ер жетіп, тіптен сен басқа тұрмысқа шыққан кезде де оның қақысы жоқ, ол дәуреннің баласы. Тіптен өлген азаматтардың балалары да 10 жерден фамилиясын ауыстырса да, атын ауыстырса да, бәрі сондық болады. Жоқ, сол адамдікі болады. Сондықтан да енді мен саған не айтайын? Әрине мынаның бәрінің болып жатқаны өкінішті. Ал, шай іштің ба? Әлде әңгімеде аузымыз болса ма? Тағы бір кесе шай алып отыр. Бота жаным, сен жалғыстырама ең бастысы. Егер жағы пендеміз ғой біз. Ерте кетіп кеш келесің, шашап жүрсің жұмыста, сонда бір шашап қалған кезінде, бір жағдай болады ғой. Пенде болғаннан кейін бір нәрсеге ашуланып келесің, бір нәрсенің жауабын таба алмайсың, сөйтіп өз-өзінен толқып бір жаңағыдай жағдайға түскен кезде күн түнде маған хабарлас. Мама десең, мама дей бермейлі. Тәте десең, тәте дей бер, хабарлас. Мен саған жақсылықтан басқа, бар қолымнан келген жақсылық жасағаннан басқа ештеңе жаманшылық айтпаймын. Және Құдай сақтасын, мен сен тағдырыңа күлген адамдарды құптамаймын. Өйткені дүние кезек ол. Қазір екінің бірінің басында бар. Бірақ мына жағдайдың болғаны әрине өкінішті. Мен ойлаймын, ең бастысы сенің сол шіркін-ай, ата-анаңның осы кезде жаныңда тірі болып жүрген кезде мынаның біреу де болмайтын еді сенде.
тіпті мынада жағдай болып жатқан күнде де менің қызымды не істеп жатсыңдар деп аюдай ақырып, әкең не болмаса анаң барып жөнге салып екі жақтап айтып, мүмкін мынадай болып шаңырақтарың шайқалмас еді. Сондықтан да ата-ананың орны зор ғой. Бірақ сен өкінбе, өмірде жалғызсырама, яғни өмірде жақсы адамдар бар. Бір адамның жасаған жақсылығы, бір адамның жылы сөзі бүкіл ойыңдағы нәрсенің бәрін шайып кетеді, жаманшылықтың бәрін, рахаттанып қаласың. Өмір деген өзі солай. Бір күн қиыншылық айтады ғой, өмір деген бірде алдын береді, бірде артын береді дейді. Қазіргі қиыншылығының артында білмейсің ғой не күтіп тұрғанын. Ең бастысы сен өзің ана жолыңнан тайма, балаларыңды адал өсіруге тырыс. Өзің адал жүріп, адал еңбегіңменен тапқан нан тәтті ғой, тәтті болады, және де сол жемісін береді. Енді ақша керек екен деп, ақшасы барларға қарап, жалпылдап өтірік, я болмаса лауазым жоғары бір адамдардың етегінен ұстайыншы дегендерден аулақ бол. Өйткені мен сенем, саған жақсы адам табылады. Жақсы адамға орын бар қай жерде де. Жетімдікке мәңгілік емес, жесірлікте мәңгілік емес, сенің қазір жалғыз жүргенде мәңгілік емес. Қайдан білесің? Алла тағаланың саған қандай сый-сияпат дайындап қойған. Ең бастысы өзіңе мықты бол. Ал енді мама ретінде мамам деп мені өзіңе жақын тартып жаныңа келетін болсаң, үй осы, міне есік ашық. Бүгін әдейі саған шай ішіп отырып, шай тарқатып әңгіме айтайықшы деп, қызы мен анасы сияқты. Сөйтіп әңгіме дүкен құрдық. Мен ойлаймын, бүгінгі әңгімеден бірталай адам өзіне керегін алатын шығар деп. Ал енді қарғадай қызға батпақты жағып, бәріміз соны тасасында қалып кереметпіз деп айқайлай бермейік. Біздің керемет емес, біздің осы нашарлығымыздың, біздің үлкен болып жол көрсете алмай, біздің тәрбиеміздің осалдығының арқасында мінекей осындай жағдайға тап болып отыр. Осындай қыздарымыз жылап жатыр. Балаларымыз әкесіз тірі жетім болып қалып жатыр. Сондықтан да құрметті ағайындар, келген келінді де бауырымызға тартайық. Күйеу баланы да бауырымызға тартайық. Қыздарымызды да жылатпайық. Қандай жағдай болған күнде де шаңырақ құрған балаларымыздың шаңырағын шалқайтпау үшін, яғни ажырасып кетпес үшін, арасында отбасы болғаннан кейін талай жағдай болады ғой. Барымызды салайықшы. Өйткені мынау не енді? Мынау жалғыз екеуміздің арамыздағы әңгіме емес, жалғыз Ақботаның басындағы трагедия емес, бұл бүкіл қазақ халқының. Қазір өздеріңіз жан-жақтарыңыз қарап көріңіздерші. Ажыраспаған қыз жоқ. Үйіне қайтып келмей отырған қыз жоқ. Барлығында да бір проблема. Күйеуі ретсіз қызғанады. Күйеуі жұмыс істемейді. Не болмаса арақ ішіп келіп ұрады. Не болмаса енесі отырса опақ, тұрса сопақ қылады. Кейбір жағдайда қыздарымыздан да болып жатады. Тым жақсы барған жерінің ойраны шығарып жатады. Бұның барлығы менің, сіздердің, тәрбиелеріміздің дұрыс емес, әлде бір қайнауының кемдігі деп ойлаймын. Сондықтан да қызымызды барған жерінде тастай батып судай сіңетін қылып, ұлдарымызды жаңағы айтып отыр ғой, кемшілігі бүкіл қыздың арманы деп ойлаймын. Арқа сүйейтін нағыз азамат қылып тәрбиелейікші. Көрінген жерде мына әйел азаматтар қойыңыздаршы, ер азаматтарды, балаларды кішкене кезінен бастап адвокат болып жақтап, бір нәрсе болса, жұрттың бәрін сол кінәлі қылып, соны ғана керемет қылып, эгоист қылып өсірмейікші. Мойындатайық ер азамат екен. Мен өзі ер балаларды әкесін тәрбиелеген жақсы көрем. Әкесі енді біреуге нан беру үшін қолында нан беру керек, өзі де соған тұратындай мықты болу керек. Сондықтан да бала шағамыз жыламасын. Аттөбенде қазақ халқының абыройы ақсамасын ешқашан. Қыздарымыздың бағы жансын. Ұлдарымыз үлкен бәйтеректей тамырын көкке жайып, қорған болатын, тау көтерген толағайдай азамат болсын. Сондықтан да осы балаларымыздың, қазақ халқының болашағымыздың жарқын болу үшін, осы балалардың болашағы үшін бәрімізде атсалысайықшы. Бір-бірімізді кінәлауды қояйықшы. Қарғадай Ақботаға ауыздарыңызға келгенде құсып, одан сіздер ешқандай ұпай жинап жатқан жоқсыздар. Одан да айтып отыр ғой, жылы сөз күтеді екенсің деп. Жылы сөзімізді айтайық, ақылымызды айтайық, татуластыруға шақырайық. Біз енді адам дегені болмайды, Алланың дегені болады дейді. Болашақта білмеймін ғой. Мен мысалы, маған салса Ақбота, сендердің ажыраспай татуласып кеткендерің сондай қалайды ар жағым. Бірақ енді өздерің солай шешіп отырсыңдар. Енді бір Алла біледі. Қайткен күнде де екеуіңе де мен, Дәуренге де саған да болашақта өз бақыттарыңды тауып, жыламай, бір-біріңмен сосын бала үшін, ана екі бала үшін қарым-қатынастарыңды суытпай,
баланың көзінше біреуің шыныменен әке, ана бола қалып, балалардың қабағына кірбің түсірмей өсірулеріңе тілектеспін. Талай тойларда көрем, талай ажырасып кеткен ата-аналар балалары үйленіп қыздары тұрмысқа шыққан кезде түк болмағандай келіп, баланың көңілі үшін екеуі қол ұстасып сөйтіп шығарып салып жатады. Енді қайтеді, енді кімнің ішінде не болып жатқанын мен білмеймін ғой, қалай ажырасты, не болды. Сондықтан да әрине бұл жағдайдың болмағаны жақсы еді. Әттеген-ай, бірақ дегенменен әрі қарай болашағың жарқын болсын. Сүрінбе жаным. Жылама да, мұңайма да, жаңағы айтқан бетінен қайтпа. Табанының бірі бар адамға да анау биікке шығады. Табанының бірі жоқ адам көрінген тікенекті алам деп, көрінген сөзіне жауап қайтарам деп, сол батпаққа бата береді. Сондықтан да саған жағы айқайлап аузына келген қысып жатқан адамдарға ешқайсына жауап берме. Өзіңе сенімді болсаң ештеңеден қорықпа. Өзіме сенімдімін, потому что кішкентай кезімізден бізде үй соғылғанда фундаментті мықтылап, мысалға жаңа фундамент құяды ғой. Сол сияқты главное бізде енді бұл жерде оңтүстіктің тәрбиесі болғаннан кейін фундаментіміз мықты болып тұр ғой. Енді дальше балаларыма дұрыс тәрбие беру, дальше ол үйді көтеру, мен мына екі мойнымда да. Енді Алла қаласа, енді Аллаға ғана жалғыздық жарасады ғой. Енді 1 жыл болсын, 2 жыл болсын, енді балаларым кішкентай кезде бір жақсы, бір ойлаймын, өзімде жүрегім сезеді, өте бір жақсы адам жолға балаларымды енді әкесіндей болып кетеді деп ойлайтын бір жақсы адам табылатын шығар деп ойлаймын. Ол мен үмітімді үзбеймін. Енді не бар осы 23 жасында осындай тағдыр берді екен деп мен сынып кетпеймін. Алла қаласа бәрі жақсы болатынына мен де сенемін. Сізге көп рахмет. Сізді мамамды жақсы көремін. Айжұлдыз әпкем де қанша мысалға съемкада жүрген кезде де маған ақыл айтты. Қалай өзіңді жақсы көруің керек, қалай дамуың керек, бір орында отырмауымыз керек. Енді бізде көбінесе біз қысып тастайтын ят болады ғой. Бір артық сөйлеп қалсақ ят болып қалады. Жас қамып қалатын кездер болады. Менде көп сондай ситуациялар болатын. Ашыла алмай, айта алмай, ішімдегін дірілдеп, жүрегім қатты соғып. Соның енді біразын осы Айжұлдызбен ақылдасып, сөйлесіп, өз-өзімізді жақсы көріп, әлемге деген көзқарасым өзгерді да. Сол себептен мен сіздерді қатты жақсы көремін. Сізде аман болыңыз. Енді Алла қаласа келесі жолы 2 немереңізді алып келемін. Осы жерде естіп самаурынның жанында шай ішіп отырамыз. Иә, аман сен. Келіп тұр, екеуін бүгін алып келуім керек еді. Ал, болды ма шай? Иә, болды мама. Іштік па? Керемет болды. Ай, Ақбота, мен негізі кинодан айырмашылығым жоқ. Ана кинода еремнен тағып жүрем ғой мен. Орамал тағып алшы басыңа. Мынау ер азамат жоқ мына жерде, екеуміз ғой әңгіме айтып жатқан. Ас қайтармай тұрмаңдар деп жұрттың бәріне айқайлаймын енді. Айтқанымыз істейік те. Қолын жай ғой жарығым. Бір батамды бірінші шыны қыласың мен. Әжемнің батасы бұл. Ал көтеріңдер ақ сұңқарда білекті, Алла тағала қабілет айтылған мынау тілекті. Асыңа береке берсін басыңа, қырғауылдай жорғалап бөденедей бүркілдеп қыдыр келсін қасыңа. Шықсын бейнет тесіктен, кірсін зейнет тесіктен, уәли-байдай ұлдығысын, Алла тағала үйіп төгіп бере берсін. Бергендіктің белгісі 80 түйін боталап 8 келін қомтасын. Осы айтқанының барлығын Алла тағала өз қолдасын. Алла енді сылатпасын, бақытты бол жаным. Амин, мама. Қыздарымыз да, ұлдарымыз да болашағы жарқын болсын, солардың тек қана жақсылығында, жаңағы қуанышында бас қосуда Алла бізге нәсіп етсін. Ой, шайыңыз күшті тәтті болып отыр, мама. Ішемін. Ба, үйреніп қалыптың сен неге? Келіп орамал тапқаныңа. Жараса қалады, қуыршақ.